Ассалаумағалейкум достар, сіздермен бірге Сако Найт. Достар, қалайсыңдар? Так, өшім достар, бүгін деген ютубер Тайкон ойнайтын боламыз. Так, біз деген мына жақта өз жаңа ғана кірдім. Мына жақта топ subscribes дейді. Осы ойындағы сияқты, походу, білмеймін, 5 миллиард па, қалай-қалай? Біраз түсінбедім. Мына жерде жаңа адам бар еді, жоқ болып кетті ма? Үш мына жақта скетч дейді, мына жақта кім дейді, құрсын. It's funny дей ма, бір зат дейді, Мистер Бист дей ма? Мистер Бист деген Roblox ойнайтын ба еді? Так, мыналарды танымаймын, короче. Так, бізде деген мына жақта қайсысын алып едік? Мына жақта екен бізде, достар, еще. Деймін, ананың несі аяқта кеткен. Бізде не деп тұр? Russo Plays дей ма, білмеймін, сондай бір адам таңдап жүрген екенбіз. Жарайды, ең бастысы біз деген мына жақты жалғастыра берейік. Біз деген жаңа мына жерде біздің заттар ақша түсіріп тұрып, 145 доллар жиналып қалған екен. Так, мына жақтан тағы біреуін алып қояйық. Мынау деген бізге қайта көптеген ақша әкеліп тұруға көмектеседі. Және бізге не алуға болады? Мына жерден зат компьютер алуға болады екен бізде. Мынау зат, мынау. Жоқ, бұлар донат екен. Жарайды. Онда бізде деген мына жақтан мына екеуін де ала салайық, компьютерді де ала салайық. Сосын мына жақтан мынау зат, мынау. Бұл деген жай ғана жол екен. Жарайды. Бізге деген компьютерға отыр деп тұр. Еще достар, мына жақта деген мына жақта отырсаң, видео түсіріп, еще видеоны ютубқа салып отыр ма, сондай екен. Жарайды, жарайды, қазір көрейік. Достар, бізде еще подписка жиналып жатыр. Мына жақта базар жоқ. 27, 30 базар жоқ. Мынау отыра берген сайын бізге подписчик жинала береді екен. Жарайды, бірақ бұл деген бізге әлі ақша әкелмейтін шығар да, походу. Еще мына жақта 250 подписчикке жеткен кезде мынандай заттар ашылады екен бізге. Жарайды. Онда біз деген 250-ге жеткізе салайық. Секундына 8 подписчик келеді деп тұр ма? Мына жақта көбейе береді екен отырған сайын. Базар жоқ. О, мына жақта тағы біреу ашылды. 750 подписчик дей ма? Базар жоқ. Түрі болады деп ойлаймын. Қазір мынаны ашып жіберейік. 250-ге. Бізге мынандай шкаф берді еще. Мынаны ашатын болсақ, мынау жататын жеріміз бар екен енді бізде, достар. Так. Так, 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 енді не істейміз? Мына жақта қанша деп тұр? 250 долларға мынандай бір зат ашуға болады екен. Қазір қарап жіберейік. Бізде мына жақта 600 доллар жиналып қалған екен. Базар жоқ. О, мынаны алып қояйық. Мынау. Мына жақта ақшаларды көбейтіп бере ма, сондай екен, базар жоқ. Мынау күшейтіп жатыр. Осы жақты күшейткен дұрыс деп ойлаймын. Бізге көп ақша әкелетін болады осы жақты күшейтсек. Жарайды, бізде деген өзінен өзі подписчиктер көбейіп жатыр ғой, базар жоқ видео түсірмесең де. Так, бізде, бізде уже 750 подписчикке жеттік. Мә, мынау деген аспанда ұшып тұр ғой. Қалай-қалай? Базар жоқ, еще отыруға болады екен. Мына үстіндегі заттар аспанда ұшып тұрғанын айтамын да. Бізге деген онда жар істеп тастау керек. Мына жақта 250-ге, міне достар, жарды істедік. Бірақ толықтай бізге бермеді. Жарайды, бізде уже 1000 подписчик болыпты. Мына ақшаны алып алайық. Так, мына 500-ге, мына жақта тағы бөлме ашылған сияқты бізге. 1650 дейді, 1500 дейді мынау. Има жар да бар екен мына жақта бізге деген. Жарайды, бізде деген осы жақта видео түсіріп тастай салайық. Бізге отырған сайын тез көбейетін сияқты, походу. Кішкене күтейік, жарайды. 14 дейді. Мынау толған сайын көбейеді да. 15 болды уже. Так, 1500-ге жеткізіп тастау керек бізде. Почти жетті бізде. Так, жарайды. Тұра берейік, мынаны ашып жіберейік, мынау зат екен. Мынау деген типа кілем ба, сондай екен. Мына жақта бізде қанша жиналып қалды екен? О, достар, бізде 925 жиналып қалыпты. Енді 1300-ге түкке жетпейді екен. Жарайды, онда бізде деген 1500-ға жеткізіп тастайық сразу. Давай, давай, давай. О, 1500 болды да. 1500, жоқ, 1650-ге жеткізе салайық. 1620, 1695. О, жетті, достар, мына жақта. О, достар, мынаны қараңдар, ютубтың логотипімен енді мынандай ақша беретін түседі екен. Мә, мынау деген еще көп төлейді екен. Жарайды, мына жақта еще алтынға ма не, келесі базар жоқ. Мына жақта 500 доллар жиналып қалыпты. Бізде 620 болды. Онда мына жақта әзірше видео түсіре тұрайық, жинала берсін бізге деген. 2500 болды, 2700 болған кезде бізде ананы ашамыз. Драйверс дей ма, бір зат. О деген ағылшынша екен, біраз түсінбейсің. 2700 болды, жарайды, мынаны ашып жібере салайық. О, мынандай бір шкафтар беріп жатыр, білмеймін, жарды алудың орнына. 1500, 2000, мына жақта жарды алып жіберейік, достар. Біраз үйді қоршайық, студия. Яғни біз қазір YouTube-пен айналысатын студияны істеп жатырмыз мына жаққа, типа 5000-ға, мына жаққа 2,5-ға сондай. Аналардікін көрсетпеген екен ғой, ә? Солардікін бірінші көрсетіп қайтайын. Так, мына жақта еще, мына жақта тағы біреу бар екен, Дейв деген. Вот, мынау да почти менікімен тең ғой. Мына жақта ема, мына жақта тағы бір қыз ойнап отыр екен. Бұл бұнікі деген ема, мына жақта қанша дейді? 15 миллион подписчик дейді ма? Базар жоқ, вообще, мынауымыз. Достар, мына жақта деген типа біреудің студиясына ұрлыққа түсуге болады екен, базар жоқ. Бірақ оны донатпен сатып алады екенсің. Бірақ оның не керегі бар деймін да, біреудің үйіне кіргенін. Бірақ базар жоқ та үйлер деген. Ана жақта ема, мына жақта деген еще алтын кнопка, еще күміс кнопка, сосын ортасында бриллиант кнопка бар ма, ема, достар. Міне өзі жүр мына жақта. Жоқ. Ойбай, ойбай, ұрып жібермесін, қашшы, ема. Анау менің ізімнен қуып жүр, қуады екен ол. Тез жүгіруге болмайды екен, ема анау. Анау деген мен үйіме дейін қуып бара жатыр ғой, қуады екен анау. Қой. Зорға кетті ғой. Мына жерге біз деген үйге кіре алмайтын заттарды қойып тастау керек екен. Қанша бізде, ой, бізде 4000 жиналып қалыпты. Так, онда Windows дейді, Walls дейді. Мынау деген жармен типа терезе ғой. Жарайды, бізде мына жақта жоқ, мынаған әлі жетпеді бізде. Жарайды, онда бізде деген әлі 5000 подписчик бар екен. Терезені ала салайық, сосын 2000-ға ештеңе, жоқ, мына жақта бір зат бар екен. Еще бізде мынандай не бар? Тор болған соң базар жоқ, мына қарай YouTube-тың логотипімен қойшы деген. Жаңа қызғайық та, ұрып қайтайық, ё-моё. Ізінен қуып жүріп еді ғой. Так, жарайды, онда достар, мына жақтан біраз видео істей тұрайық, біраз күшейте тұрайық. Біраздан кейін қайтадан жалғастыратын боламыз. Так, короче, достар, арадан біршама уақыт өтті. Бізде деген 156 мың подписчик жиналып қалыпты. Ё-моё. Так, мына жақта ема толып қалған, қараңдаршы. Мына жерде қазір жартысынан бастайық. Мына 132 мыңды алсақ, вот, достар, бізде деген шкафтарымыз өзгерді. 175 мың дейді. 75 мыңды алайық. О, достар, біздің компьютеріміз дерзкий болып кетті, қараңдаршы. Ебой. Мына жақта деген GeForce GTX дейді ма, ема, базар жоқ. Дерзкий 321 подписчик секундына келеді екен. Ема, базар жоқ, достар. Короче, біздің деген енді подписчик көбейіп жатыр, өте тез-тез көбейіп жатыр бар ғой. Дерзкий екен. Так, мынаны алып көрейік. О, біздің кілем өзгерді. И телевизор, о, 225 мың дейді. Так, бізде еще, достар, күміс кнопкамыз келді, достар, қараңдаршы. Ебой, күміс кнопка, дерзкий, достар. Енді, достар, бізге алтын кнопка керек, достар. 1 миллионға жеткізетін шығармыз деп отырмын қазір. Так, жарайды, онда, достар, мынаны алып кетейін. О, достар, өте әдемі болып шықты. Жарайды, енді бізге деген мына жақтар қарап қайтайын. Енді басқа нелер бар екен. 12 мыңға мынаны алуымыз керек. Сосын болды ау деп ойлаймын. Бұл жақ чё-то фул болған. Мынадан 58 мыңды алып шығайын. Бізде жоқ, бұл, достар, бізге қажет емес бұндай заттар. 25 мыңға мынаны аламыз. Не өзгерді? Мына жақта біреу кетіп қарап тұр біздің студияға, YouTube студияға. О, достар, енді бізде потолок бар, достар. Енді кіре алмайды адамдар. Точно кіре алмайды. Так, мынау әлі қарап тұр ғой. Ема, ар жағында біреу келе жатыр еді, точно соған саған. Ұрады қазір, қара, өлтіріп тастайды. Ема, ұрып жатыр, ана қарай ұрып жатыр. Өлтіріп тастады ғой қазір. О, достар, екінші этаж ашылды бізде, екінші этаж. Қараңдаршы, бой. О, мыналар, достар, алып алайық. Бірінші бізге деген мынау ақша көп беретінді күшейту керек ең алдымен. Так, 15 мың, мә, мына жақ 65 мың дейді ғой. Апгрейдер деген. Жарайды, достар, онда бізге деген ақша жиналғанын күтейік. 30 мыңнан алмай ақ қояйық. Оны алмаймыз. Так, мына жаққа қанша жиналды екен? Әлі жетпейді екен, 225 мыңға. Жарайды, мынаны, достар, бұл 65 мың екен ғой. Ой, иә, бас айналып кетті, в общем. Так, жарайды. Онда бізге деген біраз уақыт күту керек. Біз деген мына жақтан. Так, 13 мың жиналыпты, достар, қазір ашып жібере салайық, 65 мыңға қазір. Ну, бұдан кейін де әлі біраз. Ма, келесі 95 мың дейді ғой. Жарайды, достар, онда келесін күтеміз. Біз деген оған дейін, мына жақта мынандай біреулер тұрады екен, қыз тұрады екен, мына жақта қыз ютубер. Мына жақта да сондай біреулер. Ема, біздікі анау ананың астында бұтында түк жоқ па не? Ема, ана біздің мен таңдаған ютубердің скинінің что-то қолайсыздау екен. Вот, мына жақтан телевизорды алып жіберейік. О, достар, өте әдемі, астында PlayStation мен. Так, онда бізге деген мынаған жатуға бола ма екен? Кішкене ұйықтап алуға біраз күтіп дегендей. Жоқ, достар, неге қойып қойған, онда түсінсем бұйырмасын, жататын жерде, жатпаса. Жарайды, онда бізге, достар, монтаждап біраз видео түсіріп. Ема, достар, арадан біршама уақыт өтті, қараңдаршы, бізде уже 1 миллион подписчик, достар, көріп тұрғандарыңыздай. Бой, короче, достар, менде 383 мың бар, және мына жақта біраз заттар жиналып қапты, осылардың бәрін ашу керек. Еще бізде компьютер, достар, өзгеріп кетті, қараңдаршы, қараңдаршы, дерзко да, бой. Мына жерде деген осындай креслоларымыз өзгеріп кетті, короче. Так, мынаны ашайық. О, достар, қараңдар, бәрі заманауи. Дерзко болып жатыр, короче. О, YouTube логотипімен кілеміміз ауысты. Кілем ба, палас па, әйтеуір не болса да. О, достар, мына жерде қараңдаршы. О, дерзко, дерзко. Диван да өзгерді. Енді бізде мына жерде алтын кнопка, достар. Құттықтап қойсаң да болады деп. Енді бұл ойынның ішінде әрине. Так, о, достар, бізде деген бәрі өте-өте кішкі, дерзко болып жатыр. Мына жақта 1 450 000, мына жақта 1 200 000 керек екен. Жарайды, онда кішкене уақыт күте тұрайық. Мына жақта деген 257 мың жиналып қапты. Так, онда екінші этажға барып бір заттарды алайық, көтерейік дегендей. Так, жоғарыда нелер бар еді өзі? Вот, достар, мына жақты мен фул қылып тастағанмын, мыналарды енді біраз көтеріп тастадым. Мына 40 мыңға бәрін ала берейік енді. Вот. Так, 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 так. Мынаны алып жіберейік, 50 мыңға. О, достар, мына жақта деген бөлме-бөлме болып бөлініп жатыр. Так. Мә, ақша 261 мың, 230 мың азайып отыр. О, достар, мына жақта біздің ақыры, о, достар, мынау не, через өтіп кеттім ба? Фаза жоқ. Мына жақта біздің душ, ванный бар екен. Жарайды, онда осы жақтарды біраз фол қылып жіберейік. 81 мың, ай, жетпей қалатын сияқты. Так, иә, достар, мына жаққа, жоқ, жетті, достар, бұл жақты фул. Ема, мына жақта біраз зат бар екен, Мынаған отыруға болмайды екен. Эх, мешоктар, ай, мешок. О. Жарайды, достар, онда бізге деген тағы біраз ақша жиналу керек. Енді мына жақта деген сары YouTube логотипі болып кеткен. Так, бізде 1 180 000 болды. Қазір 1 200 000 болған кезде ана жерде бір зат ашылу керек. Так. Бізде еще 1169 подписчик секундына келеді, достар, көріп тұрғандарыңыздай. О, достар, аны алып жіберейік. Ой, мынау. Мынау несі? Алдыңғысы диван жақсы сияқты еді ғой, что-то онша емес болып қалған сияқты менің ойымша. Так, мына жақта 102 мың жиналып қалыпты. Не қыламыз енді? Давайте жоғарыға барып тағы біраз көтеріп қайтайық. Мына жақта бәрі келіп жатыр. Жарайды, достар, мына алмаймын. Бізге деген әлі жоғарыда көтере берейік. Ана жерде керек емес заттарды береді бізге все равно. Так, 48 мың қалды. Бізде 48 мың. А, вот достар, мынаны ала салайық. Ой, мынау деген шөп екен ғой құры. Ой, құрсын, мен қайдан білейін? 23 мың қалай, 23 мың ештеңе жетпейді. Так, мына жақ немене өле? Так, мына жақта 40 мың. Жоқ, достар, жетпейді екен. Тағы біраз бізге күту керек. Еще бізде әлі 1 миллион 270 мың подписчик, бізге 1 миллион 400 мың болған кезде ананы ашамыз. Так, мына жақтарда вот мынандай бір қыздар тұрады екен, білмеймін, мынау мына жерде мистер Бист күліп кәдімгі ақшаң көп екен, ақшаңнан берсін маған, ё-моё. Бізге де беріп жібермейсің ба, не дейді құрсын. Белгісіз групп дей ма, әйтеуір білмеймін. Қой, рахмет, кете бер қой. Қажет емес, өзіңе қала берсін. О, мына жақта неше этаж мынау, достар? 4 этаж ба? Ема, мынау жын деген. Мә, телевизорлерін қара, ё-моё. Базар жоқ қай жерде. Андай заттар бар екен. Ема, мынау бәрін ашып тастаған фул сияқты ғой мынау деген. Әлде 5-ші этаж бар ма? Базар жоқ екен. Ема, мынау деген бізде, біз ғой мынау. Так, жарайды, бізде енді 2-ші этажға келіп жатырық. Так, мына жерде, жоқ, 1 миллион 450 мың екен ғой. Жарайды. Так, достар, бізде деген уже 3 миллион подписчик болды, достар, қараңдаршы. Бізде деген еще секундына 2500 подписчик келеді. Және мына жерде, има, достар, біраз зат көйіп кетіпті. Осылардың бәрін ашып шығайық. Вот, мына жаққа бізге мынандай бір жарық берді. Дерзкий, дерзкий, ютуберлерский. Және бізден мынаны ашып жіберейік. Аха, достар, мына қараңдар, мынау кім біледі, мынау неге ұқсап кетті, жаңа Squid Game бе еді, не еді аты, Игра в кальмарадағы. О, достар, PlayStation 5 бар мынау. Ебой, достар, қараңдар, PlayStation 5 бар бізде. Жарайды, 5 шығар, я, 4 емес, 4 5-ке ұқсайды. Так, жарайды, онда бізде деген мына жақта қанша ақша жиналып қалды екен? О, достар, бізде 1 миллион жиналып қалыпты ғой. Ё-моё, онда бізде деген екінші этажға барамыз да, сразу көтеріп тастаймыз мына жақта деген. Қай жерге келіп едік? Так, мына жақта ештеңе жоқ екен, мынаны ала салайық. Вот, мынаны да ала салайық. Ойбай, достар, 3-ші этаж дейді ғой маған. 2-ші этажды аяқтамай жатыр. Жарайды, мына жарық. О, бізде потолок бар енді. Так, так, не, мына жақта мынау телевизор, қандай телевизор, достар? Прикольный екен. Өмірімде көрмеген екенмін ондай. О, мына қараңдар, жастықтары дерзкий екен. YouTube'тың логотипімен. Негізі үй әдемі болып шығып жатыр, достар. Маған ұнап жатыр, чё-то. Қалай болғанда да. Жарайды. Мынау деген, походу не ғой мынау? Иә, кухня, достар. Полностью алып шығайық мына жақта да. Бізде деген уже 236 мың қалды ғой. Ема. Короче, чё-то екінші этажға полностью жетпей қалатын сияқты бізде деген. Иә. Или жетті ма? Жоқ, достар, жеткен сияқты. Иә, иә, жетті, достар, қараңдаршы. Фул қылып тастадым. Енді біз деген 3-ші этажға келдік десек те болады. Иә. Мына жақта деген андай аз екен чё-то. Вот, достар, енді біз деген 3-ші этажға шығып көрейік. Енді 3-ші этажды көтеріп тастау керек. Вот, мынаны алып жіберейік. Бірінші болып бізге деген ақша, ой, мынау 60 мың екен, бізге жетпейді. Жарайды, онда тағы біраз күтуіміз керек оны. Так, бізге деген енді қандай нелер береді екен, достар? Бізге қызметшілер бере ме екен? Или қызық болып тұр, ол жағын мен білмейді екенмін енді. Жарайды, бізде деген мына жақта қанша жиналып қалды екен? О, достар, 100 мың жиналып қалыпты. Так, онда бізге деген 3 миллион. А, вот, достар, мынаны ашып жіберейік. О, достар, мына жерге мынандай бір зат берді. Не мынау? А, мынау деген не ғой? Сусын ба? Чё-то сусын ба, сондай ғой. Походу кішігірім холодильник сияқты ма, или сондай бір зат сияқты. Так, достар, бізде деген арада біршама уақыт өтті. Қараңдаршы, ема, бізде уже 3500 подписчик секундына келетін болды почти. Так, бізде еще 5,5 миллион бар. Вот, мыналарды алып шығайық бәрін. Так, мынау, о, достар, мына қараңдаршы, ема, артында хромакей бар еще, достар. Мынандай компьютерді мен деген, достар. Ема, анау нелер қандай қандай процессор нелер деген, ема, базар жоқ екен. Мына жақта еще төрт бұрыш, а, мына қараңдар, тік төрт бұрышты мынандай монитор бар екен. Базар жоқ, мына жақта музыкальный бір заттар тұр. Мына GeForce GTX дейді. Ема, достар, мынандай көрмеген екен. Мынау не зат өзі? Мынау не өзі? Достар, мен білмейді екенмін, кім біледі, но комментарийға жазып кетіңдер, мен түсінбедім. Аппақ дерсік екен, бәрін қараңдаршы. Жынды да екен. Вот, мына жерде Драйверс дегенді ашып жіберейік. О, анау біз таңдаған ютубердің суреті ғой анау. Білмеймін енді, так. Кім болса да, мына жақта біраз ақша жиналып қалған шығар. Вот, достар, 885 мың жиналып қалыпты. Үшінші этажға барып көтере берейік енді, білмеймін нелер ашылады екен. Қызық болып тұр маған өте деген. Мына жақта иә, достар, фул болған екен. Так, онда бізде деген 10 миллионға жеткізіп бастау керек барынша. Вот, мына жақта біраз көтере берейік. Мына жақта мынаны алып жіберейік, дроп бер дегенде. О, 380 мың несі, айналайын. Масқара ғой мынау деген. Вот, достар, мына жақта воркер дейді, достар. Вау, достар, енді біздің жұмысшымыз бар, достар, мына қараңдар. 800 подписчиктен әкеліп отырады. Ема, базар жоқ, базар жоқ. О, достар, келесі 250 мың тұрады екен, базар жоқ. Енді бізде деген қазір оны аша салайық, достар, аша салайық. Бізде деген, о, мына жақта екеу, енді мынау да 800-ден, а жоқ, достар, мынау 1500-ден әкеледі екен. Мынау 800, мынау 1500, базар жоқ, өте керемет. Мә, келесі 800 мың дей ма? Қуады екен, мынау деген, серьезно. Масқара ғой. Так, о, жетті, достар. О, The Best YouTuber 1 дейді, достар. Йоу, біз деген уже бірінші ютубер болдық деп па? Короче, так, жарайды. Ей. Мә, мынау айдалада жүріп жүріп өзінен өзі су іше бере ма, қалай ғой? Қуады екен кәдімгідей, жарайды. Вот, мына жақта біраз ақша жиналып жатыр. Так, достар, чё там, қараңдар, менде уже 11 миллион подписчик, достар. Е-бой деп тұрамыз да, мына жақта қарап қалсаң, е-бой. Мыналарды алып шығайық, жарайды, мынау. Бірінші апдейт софа дейді, мынау деген диван шығар, осыны алып жіберейік. О, достар, мынау деген дерзкий екен, жарайды, мынаны алайық енді. О, жардағы нелер өзгерді, әдемі болып жатыр негізі, көк түсімен. Так, енді бізге деген, так, қайсы алды? 11 миллион. А, мынаны аламыз, достар. Уже бізде деген бриллиант, ой, бриллиант кнопка, достар, қараңдар. Бриллиант батырма уже ютубтың дерзкий да. Так, жарайды, бізде деген қайсына жетеді енді? А, вот, достар, мынаны алайық. Вау, мынау деген үйлесімді болып жатыр жалпы, иә. Так, екеуіне жетпейді екен, жарайды. Телевизорды одан сайын күшейтіп қайда барасың? Е, қандай телевизор қояды екен мына жаққа, жарайды. Мына жақта деген қанша жиналып қалды екен бізде? Вау, достар, бізде уже 2 миллион. Жарайды, достар, 2 миллион деген нормально. Бізде деген енді барып үшінші этажға келдік, иә. Үшінші этажды біраз көтеріп тастау керек. Мынаны алайық, мына екеуін алып жібере салайық. Арзан екен. Ой, мына екеуін де жарайды алып жібере салайық. О, дерзко, дерзко. Ой, мынаны алмай ақ қояйық, достар. Құрсын, не қыламыз? Төртінші этажға дейін кетіп қалайын деп тұр ғой мынау деген. 60 мың. Ой, мынаны неге алдым мен деген? Үйдің бәрін шөп-шөп қылып. Все равно ойын мен. А, мынау үшінші этаж екен ғой, дұрыс, дұрыс. Мына жақта істедім ғой деп қоямын да. Так, бай ютуберді, достар, ютубер сатып алуға бола ма не, достар, қараңдаршы. Ема, дерзкий екен. Флор деген не еді? Алып жіберейік. А, мынау не екен ғой? Иә, иә, ұмытып кете беремін. Мынау біздің алған екі жұмысшымыз әлі істеп жатыр. Мынау енді келесі 850 мың дегенге енді, достар. Жарайды, декорацияны алып жіберейік. Вау! Мынау деген кәдімгідей студия болды, достар, қараңдаршы. Дерзкий екен да. Аналитиктердің ос, вот. Жарайды, достар, ютуберді алып көрейік, осы 500 мыңға. Мә, достар, не алдым мен деген? Не мынау? Қуады екен ғой, не істеймін мен? О, достар, мынау болып кете алады екен, базар жоқ. Мынау деген біраз ұяттау екен енді. Жарайды, мынау қанша? 500 мыңға, достар, алып жібере салайық. Ой, мынау мынандай ма, онша? Жарайды, достар, қайта YouTube студия екені көрініп тұр. О, ей, 1 миллион несі? Алтын кнопканы мына жерге қою үшін, достар, 1 миллион керек. Так. Мына шөп екен, план істегендер алмай ақ қою керек екен. Болды достар, ары қарай ақша жетпейді. Мына жаққа кілең воркерлерді толтырайын деп тұрмық қой біз деген жұмысшыларды. Так, жарайды, бізде деген уже ақша жоқ, мына жақта көтеретін ештеңе жетпейді. Мынау мынаны алып жібере салайық енді, білмеймін. Зәт екен, потолок екен ғой мыналар. Потолок болса потолок, мына жақтан түсіп, жаңа өзіміздің бірінші этажымызға барып қанша жиналғанын көріп қайтайық. Так, мынаумен достар ашып қоюға болады екен, аңғара. Вот достар, басқалар да кіре алатын. Мына сурет па типа, ой. Нормально, нормально. Жауып қояйық, құрсын біреу-міреу кіріп кетті ме? Ұрып кетер, кеше бағанағыдай. Так, менде деген екеуіне де жетпейді екен. Жарайды, мына жақта қанша ақша жиналып қалды екен? Артында қылыш тұр, қылышын ала алмайсың бірақ. Эх, өмір-ай, өмір-ай. 373 мыңға достар ештеңе түспейтін де шығар, бір қарап кетейін енді. Ол жақта алатын не бар екен? Ештеңе болмаса, осымен видеоны аяқтай берсек болады. Жарықтық достар. Үйге деген біраз жарықтық керек болды. Болды достар, мына жақта фул, мына жақта да 850 мыңға ақша жетпейді достар. Жарайды достар, осымен видеоны аяқтай салайық достар. Так, короче достар, мен сразу сыртқа шығайын да полностью үйді көрсетейін. Сонымен аяқтай берсек болады уже деген, мынадан өзіміз өте аламыз, иә. Достар, вот достар, видеоны міндетті түрде лайктарыңызды соңына тіркелуді ұмытпаңыздар. Осылай полностью емес, енді осылай 3 этажын істедік. Короче, давайте.